Жоғарда айтқанымыздай, бұл модульді жұқпалы аурулар ауруханасы коронавирус қаупі сейілгеннен кейін де қолданыла береді. Яғни құрылысы ұзақ мерзімге есептеліп жүргізілген. Нысанды салған BIO Group компаниясының өкілдері мұндай ғимараттар кемінде 50 жылға жарамды дейді. Ал медицина мамандары ауруханада инфекциялық дерттің кез келген түрін емдейтін құрал жабдық жеткілікті екенін айтуда. Бірер апта бұрын бұл жер тақыр дала болатын. 12 күннің ішінде мыңдаған шаршы метр қоршауға алынып, су жаңа аурухана бой көтерді. Ерекшелігі сол, бұл орталық коронавируспен күреске қатысты барлық халықаралық талапқа сай. Мәселен, ауа айналым жүйесінің жетілдірілгені соншалық бөлмедегі ауа дәлізге тарамайды. Ал науқастар мен дәрігерлердің аумақтары нақты ажыратылған. Яғни олардың арасындағы қарым-қатынастың қатаң тәртібі бар. Существует четкое зонирование, то есть разделение на две зоны. Дәрігерлердің вирус жұқтырып алмауына жіті көңіл бөлінеді. Аурухананың іші бірнеше бөлімнен тұрады және әрқайсысында қызмет етудің өз алгоритмі бар. Бұл жерде 362 медициналық маман жұмыс жасайды. Қазір олар іске кірісуге тас түйін дайын. Ауруханада 20 орындық реанимациялық бөлім жұмыс жасайды. Сәйкесінше 20 өкпені жасанды желдету аппараты және басқа да керек жарақтармен қамтылған. Бұдан бөлек науқастарды қабылдайтын 5 бөлім болады. Орталық бір мезетте 200 адамға ем жүргізе алады. Большой труд и строителей, и проектировщиков, и медики. Аурухананы салу барысында құрылысшылармен қатар медицина мамандары да жұмыс жасады. Яғни барлық тарап пікірлер ескеріліп, жобаға тиісті өзгерістер енгізіп отырдық. Бас аяғы 1000 жуық адам күні-түні еңбектенді. Осылайша 12 күннің ішінде құрылысты аяқтадық. BIO Group компаниясының мамандары алдағы жылдары да аурухананың сапасын бақылауда ұстайтындарын айтады. Негізі бұндай ғимараттар кемінде 50 жылға есептеліп салынады екен. Аслан Қаженов, Мейрамбек Ахмаханов, Хабар 24.